Ассалаумағалейкум, құрметті достар, құрметті ағайындар, Ақ пен Қара Ербол арнасына тағы да қош келдіңіз. Құрметті достар, кеше білесіздер ма, мен сіздерге айтқан едім ғой, маған поддержка табылды, маған алға қарата талпыну үшін спонсор табылды. Мен не болып жатырмын білесіздер ме? Мен амбассадор болып жатырмын, достар. Нұрлан ағам мені шақырып, менің видеоларымды көріп, мен қалада қазір таксовать етіп жүрмін ғой, білесіздер ғой. Мені шақырып алып, Нұрлан ағам маған поддержка беріп, спонсор болып жатыр. Нұрлан аға, Алла разы болсын сізге. Ой, Ерболжан, інім, не видеолардың бәрін көрдім. Өзім қуанып қалдым. Сен бәрін нөлден бастап жатсың, ешқандай мойыма, мықты бол. Адам өзі сынақ келген кезде одан сайын мықты болып түседі. Сол мықтылығыңды сыйлап, сені осында шақырып, Құдай қаласа. Мына ақша дайындап қойдым. Сен өткенде кеше телефонмен сөйлескеннен кейін мына ақшаны саған дайындап, міне. Ақшаны санаса берекесі болады деп, міне, саған осы ақшаны Ема, ойлаңыздар, достар. Қанша деп, қанша деп ойлайсыздар? Қанша деп ойлайсыздар, достар? Қараңыздар. Қанша деп ойлайсыздар? Қанша деп ойлайсыздар? Қараңыздар. Ары қарай да тағы да күшті бола түседі деп ойлаймыз. Құдай қаласа, рахмет, Алла разы болсын. Білейін. Не айтарым білмей тұрмын, достар. Не айтарым? Нұрлан ағаға рахмет, Алла разы болсын. Керемет өте. Достар, мен білесіздер ғой, TikTokта жүргеніме қазір бір ақ ай болған жоқ әлі, достар. Бірақ бұл алғашқы мен үшін жетістік, достар. Алғашқы жетістік. Маған поддержка беріп тоқтатпаңыздар. Біздің алар асыларымыз алда. Нұрлан ағамен бірге, достар. Алға бетімен тайма, Құдай қаласа, бірге өтеміз, бірге. Болды, Құдай қаласа. Рахмет, аға, Алла разы болсын. Берген спонсорлық ақшаңызға рахмет. Блин, бүгін біз жарамыз. Ағайындар, достар, бұның барлығы, ақшаның барлығы бірінші Алладан. Сол себепті бүгін, достар, кешке таман 22:00-де мен өзімнің стрим арнамда сіздерге поддержка есебінде, сіздер ғой, қарапайым халық қой маған поддержка беріп жатқан. Сіздерге осының ішінен өзімнің үлесімді беретін боламын. Сол себепті, достар, мен қазір бір Нұрлан ағама тіркеліп қойыңыздар. Маған поддержкаларыңыз сол болсын, достар. Ұмытпаңыздар. Жарайды ма? Рахмет баршаларыңызға. Алла разы болсын. Алыстамаймыз. Біздің алар асуымыз алда, Нұрлан аға. Аумин, аумин. Иншалла. Рахмет. Достар, құрметті ағайындар, барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Мен керемет жерге келдім, достар. Сіздерге қазір мен айтатын болам, мына кісіді барлығын сізге айтып жеткізетін болады. Құрметті достар, қазір білесіздер, мұқият тыңдаңыздар, соңына дейін шығып кетпеңіздер, нан қараңыздар. Қазір білесіздер, жастар үйленеді, үйленгеннен кейін тез арада бір айдың ішінде, 2 айдың ішінде, 1 жылдың ішінде ажырасып кетіп жатады. Білесіздер ма, неге? Өйткені олардың араларында бала болмайды. Бала өмірдің сәні, достар. Әрбір ана бала сүйгісі келеді, білесіздер. Осының біз керемет шешімін таптық, достар. Бірінші Алла, екінші керемет өнімнің арқасында сіз бала көтересіз. Бірінші Алла, екінші осы өнімнің арқасында, достар. Мынандай керемет өнім таптық. Осы өнімді сіз ішетін болсаңыз, құрметті ана, болашақ ана, сіз мына өнімді ішетін болсаңыз, сіз міндетті түрде Алланың арқасында сіз 2 қабат болып өзіңіздің жанұяңызды, отбасыңызды сақтап қалатын боласыз. Қазір мен осы өнімнің негізгі иесі мына ханымға сөз кезегін беретін боламын, сіздерге айтатын болады. Айтыңызшы, тез-тез айтыңызшы, тез-тез айт. Уақыт жоқ. Бұл табиғи өнім біздің Қазақстанда жасалынған. Иә, Қазақстанда жасалған. Иә, Қазақстанда жасалынған 100% табиғи өнім, 18 шөптің құрамынан жасалынған өнім. Бізде 1,5 жылдың ішінде 60 келіншек ана атанған. Құрметті достар, тағы да бір айтып кетейінші, құрметті достар, өздеріңіз ойлаңыздаршы, 60 ана, 60 ана осы шөп дәрінің көмегімен 2 қабат болған, достар. Ойлаңыздаршы, керемет сезім емес па, достар? Сол себепті, құрметті достар, егер де осы өнімге тапсырыс беретін болсаңыздар, мен нөмір тастап кетемін, болмаса осы кісілердің адресін барлығын жазатын болам. Керек болса заказ беріңіздер. Балалы болыңыздар, үбірлі шүбірлі болыңыздар. Рахмет. Құрметті достар, барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Маған поддержка беріп жатқан, маған спонсор болып жатқан Нұрлан ағама өзімнің көп-көп алғысымды айтамын. Нұреке, сізге, ісіңізге береке берсін. Құрметті достар, біздің ойлаңыздаршы, мен өзім білесіздер ғой, медицина саласын бітіргеннен кейін бұл салаға өзімнің де бүйрегім бұрып кетті. Неге екенін айтайын сіздерге, қараңыздаршы. Алғашқы отандық өнім, алғашқы отандық өнім медицина саласында. Қазіргі таңда білесіздер, өте көптеген аурулар, диагноздар көбейіп кетті да. Солардың ең маңыздысын айтайын сіздерге. Қатерлі ісік, давление, грижа, буын аурулар. Ең бастысы қазір білесіздер, ер адамдардың бедеулігі. Дұрыс па? Ер адамдардың бедеулігі. Осылардың барлығын алдын алатын, осыларды жазатын Қазақстанда тұңғыш рет медициналық компания шықты, достар. Міне, сол компанияның директоры маған спонсор болып жатқан. Аға, өз-өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Енді есімім менің, саламатсыздар барлығыңыз. Есімім менің Нұрлан болады, Серғұлы фамилиям. Осы өнімдерді біз 1,5 жылдан бері шығарып жатырмыз. Өзіміздің осы отандық технологтарымыз бар және шетелден, Түркиядан Технологияларымыз бар, солармен бірге қосымша осы жерде Қазақстанда, Алматыда осы мына коллоидты суларды, пластырлерді, шайларды, кофелерді және мынау косметика саласына, сұлулыққа арналған өнімдерімізді, тауарларымызды шығарып халыққа ұсынып жатырмыз. Және де осы уақыт аралығында көптеген халықтан бізге нәтиже келіп жатыр, оңды нәтижелер келіп жатыр. Олар ризашылықтарын білдіріп жатыр. Аға, сөзіңізді бөлсем, сөзіңізді бөлсем, бір минутқа. Құрметті достар, ең маңыздысын айтып кетейінші, қазір Қазақстан Республикасында ер азаматтардың бедеулігі алғаш деңгейге шығып кетті. Ойлаңыздаршы, бедеулік. Ер азаматтың да және де не азаматтың да бала сүйе алмай жүрген. Бала сүйе алмай жүрген адамдарға өте мықты көмектесетін дәрілер бар. Айтсам сенбейсіздер. Просто заказ беріп, тапсырып беріп көріңіздерші, одан кейін барып өздеріңіз айтатын болсаңыз. Құрметті достар, мына компанияны мен толықтай зерттедім. Барлық жағынан зерттедім, аңғарыңыздаршы, документтердің барлығы толықтай бар. Документтердің барлығын көріп шықтым. Бұл жерде мына ICO, біздің жаңа ISO сертификаттарымыз бар, 4 түрлі. Бұл халықаралық стандарттарға сай өнімдер екендігіне және біздің технологтарымыздың халықаралық сай стандарттарға сай мамандар екендігін білдіретін, және де біздің өндіріс орнымыздың халықаралық сай стандарттарға сай екендігін дәлелдейтін және растайтын бұл құжаттар болып табылады. Сонымен қатар мынау осы 5 мемлекетте сатуға арналған өнімдерімізге жаңа декларация дейміз, EIS сертификаттарымыз бар. Қазіргі таңда біз тағы да процесс жүріп жатыр. Халал сертификатын алу және де басқа GMP деген сертификаттарға біз заявление беріп қойдық. Ол қазір тексерістер болып, оларды аламыз өндіріс орындарынан. И уақыты келгенде өндіріс орнымыздан да біз видео, фото жасайтын боламыз, репортаж жасайтын боламыз. Және де сенің сөзіңді растай кетейін. Мына шайдың арқасында 60-70 әйел заты бала көтере алмай жүргеннен жаңа нәтиже алды. Сөйтіп осы шай, бұл негізі детокс шай болып арналғанымен, адамның ішкі құрылысының барлығын тазартатындықтан ер адамда да, әйел адамдарда да тазалық болғаннан кейін әйел адамдарымыз тез оңай бала көтеріп жатыр. Құрметті достар, мен мына препаратты зерттедім, оқыдым, ішін бәрі анықтамасын барлығы оқып шықтым. Құрметті достар, құрметті ағайындар, құрметті әйел азаматтары, егер де сіз бала көтере алмай, бала сүйе алмай жүрсеңіз, мына препаратты ішіп көріңіз. Сізге бірінші Алла, екінші осы препараттың арқасында үбірлі шүбірлі болып, көтеріп Құдай қаласа, ер азаматының алдыңызда өзіңіздің беделіңізді көтеріңіз. Дұрыс па, аға? Иә, дұрыс аға, дұрыс, дұрыс. Құрметті достар, құрметті ағайындар, барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге тағы да ақ пен қара Ербол. Құрметті достар, қазір білесіздер, Қазақстан Республикасында біздің мемлекетімізде соңғы 2-3 жылдық статистика бойынша қатерлі ісік аурулары өте жоғары деңгейге жеткен, білесіздер. Білесіздер ғой, соның алдын алу мақсатында біздің елімізде жасалған отандық өнім, достар, ойлаңыздаршы, отандық өнімге қолдау көрсету керек. Отандық өнім шыққан осы қатерлі ісіктің алдын алу мақсатында, құрметті достар, құрметті ағайындар, наңғараңыздаршы, өзіңіз айтып кетіңізші, бұл дәрінің негізгі мақсаты не? Именно осы қатерлі ісікке бұның қандай көмегі тиеді? Өзіміздің қазақстандық отандық өнім бұл акуланың бауырының майынан алатын капсула. Осы капсуланы ішетін болсаңыздар, қатерлі ісіктің алдын алуға өте мүмкіншілік бар. Молодец. Наңғараңыздар, достар, өздеріңіз, достар, ойлаңыздаршы, қазіргі таңда сіздің егер де туысыңыз болмаса, әке шешеңіз, бауырларыңыз осы қатерлі ісікпен үйде ауырып жатқан болатын болса, осы препаратты беріп көріңіздер, достар. Бірінші Алла, екінші осы дәрінің арқасында сіз сол қатерлі ісіктің алдын алып, содан жазылып кетіңіз. Ауырмаңыздар, достар. Ең бірінші байлық денсаулық екенін ұмытпаңыздар. Рахмет. Егер де осы дәріге сіз заказ бергіңіз келсе, тапсырыс бергіңіз келсе, төмендегі сілтемеге кіріп, заказ беріп, өзіңіз пайдаланып көріңіз. Өте отандық өнім, достар, отандық өнім. Ұмытпаңыздар. Қатерлі ісіктің алдын алады. Рахмет.